Қылмыскерлер өзі полиция қызметкерлерін көргенде кішкене қаймыға бастайды. Арты алдына қарап, өзін білдіріп қояды. Телефонмен сөйлесіп, жалтақтап, тоқтатып, құжатын сұраған кезде, телефоныңызды бола ма, тексеріп көріп деп алып, қарасаң, ешкіммен сөйлеспеген. Адамның психологиясын оқисың, түрінен. Бұл өмірге бізді Алла Тағала күрес үшін жіберген ғой, өмірмен арпалысып жүреміз. Арпалыстың ең қиын жолы менде дейсіз бе? Жоқ, менде емес. Өйткені әрбір полиция қызметкерінің міндеті ол адамдарға көмектесу. Көп адам түсінбейді. Сырт көзге қарағанда халық былай ойлайды. Учаскелік инспекторлар қалтасына қол салып жүреді, ештеңе істемейді, ештеңе білмейді деп. Біле білген адамға учаскелік инспектордың жұмысы өте ауыр. 3,5 мың халқым бар әкімшілік аумақта. 27 тұрғын үйім бар. 2 базарым бар. Ендігі жылы Құдай қаласа 10 жыл болады сол әкімшілік аумақта жүргеніме. Менің атымды білмейді ешқайсысы ол жерде. Барлығы Құда дейді мені. Менің атым Құдай берген емес, олар үшін мен бүкілінің Құдасы болып кеттім ол жерде. Сол халықтың арасында. Кішкентай баладан бастап үлкен кісілердің бәрі таниды, біледі, атымды біледі. Біздің тұрғындар жақсы көреді. 25 жыл істеп келеді осында. Бірінші уақытында 5-6 жылдай қиын болды. Өте қиын болды. Маскүнемдер көп болды, наркомандар болды. Қазір ондай жоқ, ондай пәленің бәрін шығарды. Бір айда бір рет келіп отырады біздің кабинетті. Объявление ұмытып қоямыз. Где-то бір 30-40 адам емдеме келеді. Ұсыныстарын айтады. Мынандай бізде бір случай болған жоқ. Шақырғанда келмегендік, ондай болмайды. Реакциясы отличный. Республика 54 скандал, понял? Не, Айманова 20, квартира қандай? Күнде көзіміздің алдында ғой. Мына жерден өтеді, обход жасайды барлық жерлер. Түнгі сағат 11-лерде, 12-лерде мына жерде беседкада кейде отырып қалады жастар. Шулайды, ұйқы бермейді. Сондай кездерде шақырамын, ұйқыдан оятып аламыз ғой біз. Мінезі халыққа жайлы. Өзінің жұмысын жақсы атқара білетін жігіт қой. У вас здесь на приеме следующий аппарат. Приели. Салгат, халгалай. Халай жатай. Сезе, Камгор 32. Нахожусь на порт. Адал жұмысты бір. Болашан дұрыс, дұрыс. Халай, машинан қалай, жүріпті ма? Маэтер радиостанты бүйтті. Халай жұмысты лай отыр. Все, жақсы. Давай, дәке. Халат, 2-21-4. Ты никого не запускай домой. Валейкум ассалам. Да, домофон не работает у тебя, знаешь? А? Вот, домофон не работает у тебя. Постоянно жалобы у тебя. В тот раз что не открывал? Пьяный был. В следующий раз дверь открой. Понял? Понял? Если есть возможность, замените радиостанцию. Халай, жадай, жасу. Балан звали. Жақсы. А, кто вас? Ең көп шақырту болатын біздің район ғой, үш базар бар ғой. Әсем базары, Шапағат, Алтай базары. Базарда қалта ұрлығы көп болады. Автобуста келіп Шапағаттың остановкасына түскен кезде байқайды. Ұялы телефон жоқ, заты жоқ, обнаружение сол жерде болады да. Ол кісі мынау Евразия жақтан отырса да Шапағаттың алдына келіп біледі қалтасында жоқ. Соны жүзекке звондайды. Шапағаттан түстім, ақшам жоқ дейді. Сонымен тіркеле береді барлығы. Не болған бұл жерде? Жаяу келдіңіз ба, жақсылай дамыз? Телефоныңыз да? 21. Қандай цвет? Тате, кіріңіз ішке. Мынау 39-шы бутикте телефон жоғалды татенің. 39? Иә, мынау. Иә, бүгін. Сөйтіп пе? Нені алайық. Ана деген. Попрощайте. Үй жайы жоқ кісілер болмыш дейді ғой. Ол кісілердің көбісі жалқаулар. Мен солай ойлаймын. Өйткені жұмыс істегісі келмейді. Көп кісілер өздерінің інілерін, ағаларын алып кетуге келеді бізге. Осы районда жүре көмектесіп жібересіздер ма деп. Көрдіңіз ба деймін, мен көрдім, ана жерде жүр екен дейді. Барасың, стап машинасын салып бересің. Сонда жаңа кісілермен сөйлесің. Көшеде қаңғырып жүрген адамның үйі бар, әйел бала шағасы бар. Астында джип машина әперіп қойған. Сол жағдайға түсіп қалған аппарат бір ай болмай қайтадан қашып келеді. Жауапкершілікті өзінің мойнына алғысы келмейді. Жан қинамау, еңбек етуден бас тартатындар. Шығады көшеге, 50 теңге бер, 100 теңге бер, сонымен ішеді, құлайды. Мен
Мені 21 жылдан бер білесің ғой. Тоқтай тұр, енді тоқтай. Звондайым, алат, Акимат. Енді Марал былай қарам. Ел тұрған жерге ел тұрады. Сен тұрған жерге. Мен ана жерде қарасайна, унескаға күтіп алған екен. Мына жерде мен екі адам отырып, мынадан былай қарап, мынадан барған бар деген. Келесі бір. Қойша, айқайлама. Бар ортақ керек емес. Қай жерге? Жоқ, жылжыш былай қарап, қарап. Ана жерде бос тұр, Құдай біледі, мен жерге ортақ бер. Ана жерде жылжыш. Ұрды мына, мен ұрдым. Жақсы, тоқтай тұр. Екінші рет ұрып атыр. Олар неше жылдан бері сол базардан нәпақасын тауып отқаннан кейін күнде шығады. Бір-бірімен ұрсады әйел кісі болғаннан кейін. Төбелеседі, бірақ бір-бірімен жаңа кешіріммен қарайды олар. Әйел кісі болғаннан кейін енді көп айғайлай алмайсың ол кісілерге. Сол үшін кейбір кезде мен де ашуыма тиген кезде біраз мінезімді көрсетіп қоямын да ол кісілерге. Ал онда, ал. Бәрің алын. Ал. Ертең 6-та келемін да біреуіңді тұрғызбаймын. 6-дан келіп тұрып аламын. Олар товар түсіреді. Товар түсірген кезде қоқыстар қалады артында. Соны суретке түсіріп көрсетіп әкімшілік жауапкершілікке тартамыз да біз ол кісілерді. Қалтасынан ақша шығып төлегеннен кейін екінші тастамайтын болады кісілер. Неше жыл болды мені танитындарыңа? 20 жыл болды. Баяғыда мына жерде жүргенде солдат болып жүргенде таныған сені. Мен не дейсің енді? Ұрыспаңыздар. Кім? Марал. Марал. Тыңдадың ғой да? Тыныш тұр. Ұрыспай, таласпай өмір сүрген адам 5 күн жалғанда. Иә, дұрыс айтасың. Оң жағым еді, сол жағым еді оң. Ей, танымайды ол. Мына магазин таниды ғой. Наркология несін шығарып жүрді сен? Ой. Қалай не үшін дейді сен? Кәдімгі наркология жатқызып тұрған екен. Ай, жоқ, жоқ. Кім бар үйінде? Ешкі қойшын емес, жүрш, әдейленде. Жүр. Жүр. Ой жаққа бармайсың. Ой жаққа бармайсың, опоркаға барасың. Жүр. Бармайын мен. Ей, аузыңа түсің шаштап кетті. Жүрш. Мен бармайын мен. Жүрші. Не үшін барамын? Керексің маған. Мен үйден ғана жаңа. Болды, шықсаң ұстап алдық қой. Мен не үшін? Не үшін? Арақ ішпеген үшін. Ей. Мен саған айттым ғой, арақ ішпе деп. Айттым ба? Жоқ, айттым ба деймін. Мен алкоголь кетемін. Айттым ба деймін. Сұрақтым ба. Кәні сұрақтым көрсетші. Не пойду я никуда. Не пойду. Жақсы? Не пойду я никуда. Талғат, нормально жүрсің. Ей, жүрсейші Талғат. Талғат, не пойду я. Тұр деп жатырмын ғой мен саған. Не пойду. Тұр. Кім, бердің номері бар ма? Бердің номері бар ма? Машина келді. Тұр, той өзің Талғат. Не, волна болады. Отыршы деймін Талғат, еркелей бермей. Когда вышел, говорю, с наркологии? 4-го. Сколько дней отлежал? 22. Адаптацияға апарып жатқанымен олар ол жерде жаңағы қамалып жатқысы келмейді. Емін еркін өмірге үйреніп қойған ғой. Ол жерде қинап ұстамайды. Өзінің желаниесімен ұстайды ол жерде. Ол жерде бір жақсы жері түскен адамның құжаты болмайды мысалы. Адам болуына көмектесетін жерде құжатқа жаңағы справка береді. Алу үшін соңғы направление. Өзінің ниеті болса, сол қағазбен шығып, соңға барса түсіріп кәдімгідей жеке көлік алу болды. Ары қарап жаңағы жұмыс істеп кетуге болады. Оңалту орталығы деген сол. Өз әр районның өзінің қағазтары бар. Қолайсыздық тудыратын жағы Астанаға келген қонақтарда жаман көрініп тұрады. Енді көшеде жүргеннен түрлі аурулар болады. Негізгі ойым мен қаңғыбастарға мекеме ма күштеп ұстайтын бір завод па фабрика ма сондай салса екен деймін да өзім жұмыс істетсек сонымен қалған жаңағы қаңғыбастар бұл өмірге түспейді деп ойлаймын да өйткені көреді де осылай жаңағы полиция қызметкерлері фабрикаларға жаңағыдай апарып жұмыс істетіп жатыр екен қой біз ондай жолға түспей ақ қойсалайық сол жолға түсіп кетсек арақ ішіп кетсек сол жерге мені апарып қамап фабрикада жұмыс істеуім керек адам сондай жолға бармайды ғой одан кейін ал мына жерде әйелдің әже жоқ қойдейдің өзі жоқ жаңағы өзі ішіп өзі далада жата береді да негізі солай деп ойлаймын біздің мемлекетте ғана емес бұл бүкіл жер шарының проблемасы деп ойлаймын
17 жылдан бері бірге жұмыс істейміз. Орыс жанжалдарға бірге барамыз. Біздің жұмыста неше түрлі жағдайлар болады ғой, өзіңіз білесіз. 2020 жылы бірінші қаңтарда болған орыс жанжалы болып отыр. Жолдасын ұрып отыр деп бізге қоңырау түседі. Біз арыз алып отқан кезде жолдасы ішкен енді. Кухнядан келіп пышақ алып шығып, әріптесіме сол пышақ қадаған жерлер болған. Досым ғой енді. Бірге жүргеннен кейін әрине қорқасың. Пышақ тыққан кезде ешқандай эмоция андай берген жоқ. Қорыққан жоқ. Қорықпайды, батыл. Қорқуға болмайды. Табандылық деген өзіңе сенімділік қой ол. Сенімділік полиция қызметкері үшін ол өте маңызды нәрсе. Өзіңе өзің сенсек, жұмыс жасай аласың. Енді бізде әртүрлі жағдайлар болады ғой. 2015 жылы январда сағат кешкі 17:40 па 45 па сол шамаларда әкімшілік аумақта тұратын ықтияр хаты бар, сол жерде үйі бар өзінің Жеңішбек деген қырғыз жігіт тұратын. Менің ұялы телефоныма қоңырау шалды. Үйге базардан келсем, ол кісі базарда саудасы дейді өзі. Есікті ашсам, бала күтуші қызды біреу өлтіріп, үйдің ішіне сейфті ұрлап кетті. Сейфте 14,000 доллар болған. Содан біз жаңа қылмыс болған орынға жүгірдік. Кірген бетте оң жақ есіктегі кілемнің үстінде қыз жатыр. Демалып жатты бірақ кіргенінде. Сол жерде біз 103-ге звондадық. Следственный оперативный группаны шақырттық. Ол жерге криминалистер келді. Мен кіргеннен байқадым, өлтірген Жеңішбектің өзі ме деп. Өйткені оның бетінде қорқыныш болған жоқ. Өзіне де сұрақ қойдым. Сен өзің өлтіріп қойған жоқсың ба ол кісіні? Жоқ аға, мен өлтірген жоқпын ол кісіні. Мен келдім, есік ашықтық, кірдік, осындай жағдай болып жатыр екен деп. Бір айдай іздестіру шаралары болды бізде. Уголовный розыскының бастықтары барлығы кеп, қылмысты ізін суытпай ашу үшін бізді жан жаққа бөле бастады. Сонда мен айттым бастықтарға. Осы Жеңішбектің өзі өлтірді. Бірақ ешкім сенбеді. Қайдан сен, қайдағын айтпа, ол бала күтіп отырған адамды қалай өлтіреді. Содан арадан 10 күн өткеннен кейін ба, тағы да кіріп бастықтың алдына кіріп айттым. Осы адамның өзі өлтірген. Өйткені мен учаскелік полициямын ғой сол жерде. Көршілермен сөйлесесің, сұрақ жауап аласың. Криминалистер ештеңе таппады ол жерден. Адам бір-біріне денесі тиген кезде адамның иісі қалып кетеді. Иіс жоқ жаңағы жерде. Иісі де, ізі де жоқ. Жедел уәкілдер, былай айтқанда оперлар жұмыс істеді. Үйіне санкция алып, ішіне кіріп, жучоктарды қойды. Мен айтқаннан кейін үйіне газ тексеріп келіп, аңду жұмыстарын жүргізді. Бірақ ол ешқандай нәтиже бермеді. Нәтиже бермегеннен кейін департамент полициясын апарып, детектор LG столына отырғызуды ұсындым да. Жай қарапайым сұрақтардан бастады. Сұрақ қойып отқан кісі: неше балаңыз бар, қайсы уақыттан бері тұрасыз Астанада? 30-40 сұрақтан кейін күрделене бастады. Өлімге қатысыңыз бар ма? Үйіңізде өлім болғанына сіз сол кезде қайда болдыңыз деген сұрақтарды ақырындап қоя-қоя өзі болды. Мен өлтірдім деп өзім мойнына алып, жедел уәкілдер сол жерден қолына кісен салып алып кетті сол. Бұл кісілер өзі Қырғызстаннан келгенде 3 жігіт болып келген ғой. Бизнес бастаған, куртка сатқан. 3 жігіттің ақшасы осы үйде тұратын болған. Енді сол жаңалдегі ақшаны игровой автомат дейді ғой. Сол игровой автоматта отырып қойған ғой. Қалай айтарын білмей, айтуға намыстанған ба, ұялған ба. Сол жолмен жаңа сейфті ұрлап кетті деп өзінің бала күтушісін өлтіріп отыр ғой енді бұл кісі. Адамды қалай ізсіз түссіз өлтіруге болады деп өзі YouTube-тан қарап барлығын. Қызды өлтіруге бел болған ғой бұл кісі. Ең соңында көрсетті өзі қалай өлтіргенін. Медицинский маска тағып, қолында перчатка киіп, аяғында вахила, үйіне кіріп, қызды алға барған кезде жүрек тұстан төбеден кухонный пышақпен ұрғанда қыздың артынан шығып кеткен ғой жаңа пышақ. Сонда мен айтқанда сенбеді ол кісілер. Сен қайдағы жоқтарды айтасың анау мынау деп. Ең соңында ашылғаннан кейін айтты ғой, точно айтқан екенсің сен. Білген екенсің басында деді. Табандылықтың арқасы деп ойлаймын мен, білмеймін енді. Приняли, Мәскеу, Қатайын, Жүрдік, Қатайын. Поняли вас, потом этот, ну как, семейный, когда будет на трассе, да, или как? Где мама? Дома? Здравствуйте. Зайти?
Что? 20-й квартире? Да, малолетка. Вы захотели, спилили. И завтра мне балкон, скажи мне это. Что там, как повредил вот это? Можно посмотреть, а? Пожалуйста, пожалуйста. Я могу султану, он может вам фотографию даже скинуть на ватсап. Когда это было? Позавчера. Может, Ахимат лопили вот это все? Нет. А, я они... у них спросила. Они у них сами... нету ничего. А в КСК сказали, они не имели права. Они ссылаются теперь на КСК, что им председатель разрешил. А где разрешение? Нет у них ничего. Присядьте, присядьте. Все, успокойтесь. Все, до свидания. Сейчас поднимемся, 20-й квартир. Жаңа жүзе кірен хабарлама түсті. Көршісі 20-й пәтер. Жаңа заңсыз талды кесіп, оның жаңа терезесін сындырып қойған. Соған келіп, мынау Азаматша Корниловадан арыз қабылдадық. Енді 20-й квартираға барып көрейік, не үшін талды кескенін, қалай кескенін, заңды кесті ма, заңсыз кесті ма, терезесін сындырды ма, сындырмады ма. Сәлем атысыз, участковый инспектор. Так, көршіңізден арыз түсті. Кірейік, кірейік. Жасыңыз нешеде сізден? 24. 24? Все, 18 здесь. Соседка пишет заявление в отношении вас, что вы незаконно пилили дерево, ветку и повредили окна. Когда? Час назад. Что, словесный конфликт был, да, у вас? Вы пилили этот? Нет, дерево? Лично ничего не делали. Не пилили? Вы как было? Вот это напишите мне, как вас зовут? Назира. Назира. Присядьте сюда. До свидания, девушка. Все, спокойной ночи. Ага, салбомкис. 20-й квартираның айтуы бойынша, бұл кісі ешкімге ақша төлеп, ешқандай талды кестірмеген. Бұл кісінің айтуы бойынша, жазып беру бойынша жаңаға былтыр 2020 жылы КСК-ға Еленаға звондап, жаңа өзінің терезесін талдар ұрғанын айтқаннан кейін 2021 жылы КСК адамдар жіберген тал кесуге. Бұл жерде енді ертең анықтап көреміз КСК-ға звондап. Бүгін кеш болып қалды, КСК жұмыс істемейді. Миға сыймайтын вызов па? А, ондайлар болады. Жалғыз басты әжелер көп тұрады. Өздері үйінде зергетті шақыртады. Көршім жаңалдайды. Есігімді қағып кетті. Мені көргенде бір көзін қысып өтеді. Тілін шығарады дейді. Сондай жаңа шақыртулар болады. Барсаң жаңа кемпір ешқандай көршісі көзін қыспаған, тілін шығармаған. Жай сені шақырып, әңгіме қылып, уақыт өткізуге. Барасың әңгіме қылып, отырасың, қандай көршіңізсің, мына көршің дейді. Сұрақ жауап алсаң, ой, мен амандастығыдан басқа ештеңе айтпаймын ол кісіге. Көзімді де қыспаймын, тілімді де шығармаймын дейді. Сондай миға сыймайтын шақыртулар болады. Уақыт алады. Жұмыс болғаннан кейін барасың, шақырту болады. Қайсы күн екенін есімде жоқ, бір күнде бір рекорд тұрған. Бір күнде 39 вызовқа барған, осылай жаяу. Мен болады ғой менің напарнигім. Екеуміз екі жаққа қарап кетеміз. Сол таңертең шыққаннан түнге дейін кірмейміз ғой. Опорный пунктқа. Рапорт жазасың оған. Барлығын түсініктеме арыздан. Оны заңды шешім қабылдауым керек әрқайсысына. Әр әкімшілікте өзінің қиындығы болады. Бірақ сол қиындықты сол халықпен бірлесе отырып шешкен жақсы. Өмірлік мақсатым осы жұмысты бастағаннан кейін тәмамына дейін жеткізу. Абыроймен атқарып, дос дұшпанға таба болмай, менетінде зейнеті болады дейді ғой, зейнетке шығу.